Бәріне сәлем! Бүгін біз сіздермен бірге 07 «Біз бастаймыз» бағдарламасында алғашқы қонақтарымыздың бірімен танысатын боламыз. Ендеше, құрметті біздің қонағымыз, өзіңді таныстырып өтсең, қандай спорт? Менің спортым самбо, менің атым Мирас Жұбан, менің жасым 14-те. Керемет. Жұбан, жалпы сен осы бағытқа қалай келдің? Өзіңнің қалауыңмен ба, жоқ әлде ата анаңның қалауымен ба? Жоқ, мен балдармен жүрдік и бір уақытта өзімізді андай улучшать етуге талпындық. Сол себепті біз осы оқушылар сарайына барып, совет сұрадық, қандай үйірмеге қатыссақ болады деп. И сосын самбо үйірмесін таңдадық общий балдармен. А неге Достарымыз. тек қана самбо? Неге бокс емес, неге күрес емес? Самбо, білмеймін, күрес өзім неме, жаныма жақын емес. Жақын, жақынырақ. А, сол үшін самбоны таңдап отырсың? Иә, сол үшін самбо. А сонда самбо мен күрестің арасында қандай ұқсастық бар? Ұқсастық дегенде, екеуі почти бірдей, бірақ самбода кішкене более интенсивный андай, более қозғалғыштық сондай. Түсінікті, түсінікті. А, жалпы осы самбо барысында қанша жылдан бері қатысып жатырсың негізі? Осы бір жыл болып қалды. Бір жыл болып қалды. Қандай қызықты оқиғалар болды? Қызықты оқиға? Не скучно өйтіп келесің, кетесің, жаттығу жасайсың, кетесің солай? Жоқ, мен өзім сыныптастарыммен барамын. Сол себепті өте қызық, анда арасында ойнаймыз. Еркін дейсің. Еркін жүреміз, иә. Басынан бәрін Балдармен. танығасын. Иә, потом жайлап танысамыз, күн сайын көрісеміз, қалайсың, қал жағдай сұраймыз. Қандай жетістіктерің болды самбо бағыты бойынша? Осы СК Орал дейді, спорт комплекс Орал, вот сонда облыстық жарыс болды, мен бірінші жарысым, алғашқы. Дебют. Иә, сонда мен облыс бойынша үшінші орын алдым бірінші жарысымға. Керемет. Ең бірінші жарыс. Керемет. Қандай сезім? Қорықтың ба? Иә, ең басында қорықтым. Аналар күресіп жатқан кезде? Иә, мандраж деген болды. Мандраж болды ма? Самбода басқа спорт түрлеріне қарағанда ерекшелендіріп тұратын қандай талаптар болады? Талаптар деген, самбода мысалы барлығын жасауға болады, тек удушающий деген бар, вот соны жасауға болмайды. Өйткені білмеймін не екенін, бірақ сол ережесі сондай, анда барлық приемдар бар, только удушающийдан басқа. Жалпы өмірге қойған, алға қойған мақсатында самбоның қатысы бар ма или болмаса басқа бағытқа кеткің келе ма? Негізі бар, самбодан чемпион болғым келді, бірақ уже по профессии уже мен басқа мамандықпен кететін боламын. Кім сонда? Тіс емдейтін дантист. Стоматолог. Стоматолог болғым Стоматолог. келеді, иә. Ендеше, достар, осымен бүгінгі біздің 07 «Біз бастаймыз» айдарындағы біздің алғашқы қонақтарымыздың бірі Мираспен біраз талқыладық деп ойлаймыз. Сіздерге ұнады деген үміттеміз. Мирас, өзіне ұнады ма? Иә, ұнады өте. Давай, удачи. Всем пока пока. Пока.